Тамыздың алғашқы жексенбісі, яғни ертең, елімізде көлік және коммуникация қызметкерлері күні. Еңбек жолын қарапайым монтердан бастаған Жанболат Бурлинов бүгінде аталары салған даңғыл жолды жалғап келеді. Бурлиновтар әулетінің бүгінгі еңбек жолы 150 жылдан асады. жылдан осы темір жол саласына жұмысқа тұрдым. Бірінші монтер болып жұмыс істедім, механик. Содан кейін мінекей 2016 жылы менеджер болып, механиктан менеджерге болып ауыстым. Қазақстан бойынша қай жерде ақау болды, қай жерде байланыс үзілді, соларды тексеремін. Теміржолшы әулетін менің кенже атам, үлкен атам бастаған. Қарағанды облысы Шет ауданы Киікті станцияда. Сол жақтың тумасы теміржол саласында вагонник болып жұмыс істеді. Екінші менің балта. Атам локомотивный депода жұмыс істеді. Ол жерде мен әкемде жұмыс істедік. Өзімде 16 жылдай болды істегеніме. Негізі шыны керек әжем теміржолшы ғой. Ол кісінің айтуы бойынша теміржол өлмейді, теміржол енді үлкен компания деп мен негізі әжемнің айтуымен, әжемнің қолдағанымен келдім. Менің негізі мақсатым ол бүкіл саладағы, теміржол саладағы бәрін цифрландыру. Қазіргі заманауи үймен жұмыс істеу. Әрбір жұмыскер IP телефония, видеоконференциямен қазіргі заманауи Европадағындай дамытқым келеді осы теміржол саласында. Байланыс саласын. Негізі өзім жеке арманым осы теміржолда зейнетақыға шығу, әкем сияқты. 2015 жылы жарыммен таныстым. 16 жылы біздің тойымыз болды. Екі ұлым бар, Мансұр, Әмір. Үлкені 7-де, екіншісі 3-те. Негізі балаларым осы Астана қаласына туғанына өте қуаныштым. Осы қалада, Елордада жұмыс саласына тұрып, оқуын бітіріп, осы өзіміздің әулетіміздің, теміржол әулетімізде жалғастырса құптаймын.